Мұнай бағасы күрт қымбаттады. Бүгін қара алтынның құны бареліне 77 ақш долларына дейін бірақ жетті. Бұл соңғы 3 жылдағы ең жоғары көрсеткіш екенін айтқымыз келеді. Бағаның өзгеруіне Дональд Трамптың Иранмен ядролық келісімнен шығатыны себеп болған. Ақ үй Тегеранға қарсы қараша айынан бастап қайтадан экономикалық санкция салуды жоспарлап отыр. Соған байланысты Лондон мен Нью-Йорк биржаларындағы сауда саттықтың қорытындысы бойынша Брент маркалы мұнайдың бағасы көтеріліп, барреліне 77 долларды құрады.